Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мына жерде кімді танып тұрсыз? Садраддин, анау Әділ. Кім Әділ? Мынау Әділ деген бала ма? Жоқ, ей, Әділ емес. Кім енді? Адам басылады. Ұмытып қалдым. А, кімнің, Айканың күйеуі ма? Жоқ. Ол кім, оны білмеймін. А, Садраддин. Аха, мына Таныдым. Мына очкидегі ше? Танымадым. Мына жігіт? Жоқ, оны да танымадым. Тек Садраддин танып Тек тұрсыз ба? қана Садраддин. Иә, онда бұйырса, келіңіз 6 маусым күні сағат 20:00-де Ғани Мұратбаев стадионында. Қызылорда халқы, мына жерде керемет концерт болайын деп жатыр екен. Ішінде Садраддин бар, тағы да жас әншілер бар. Келіңіздер. Құрайш. Қазбек Құрайш бар. Мирас Жүгінісов. Мирас Жүгінісов бар. Және Әлішер Қонысбаев. Әлішер Қонысбаев, айтпайсы, Әлішер Қонысбаев бар. Келіңіздер, концерт көріңіздер. Осы видеоны нешінші адамға жіберсін? Нешінші? Иә. 25-ші адамға. 25-ші адамға жіберсін. Сол 25-ші адам осы жіберіп тұрған адамға осы концертке билет алып берсін, иә. Сосын Күтеміз. екеуі бірге келсін. Күтеміз. Сіз күйеуіңізге жіберіңіз, күйеуіңіз сізге билет алып береді, сіз бірге келесіздер. Хорошо? Жақсы. Все. Жақсы. Жақсы.